Assalamu alaikum, kurmetti körermen. Eger Solstuk Koreya men Birikken Arab Emirligin kossa, kanday memleket çıgatını bilesiz be? Arine Türkmenistan. Bul el Kazakstan, Özbekistan, İran jäne Awganistan men şegaralas. Türkmenistan negizinde bir otbası üçin salıngan memleket. Bostandıktın kez kelgen türüne tıyım salıngan. Halıktın kedeligi, açtık. Jäne bizdiñ zamandagı nağız kulduk kezdesetin memleket. Osının barlığı ak mermerden salıngan zäulüm saraylar men, eñ keremet aeroport men, jäne zamanawi konaq üylör men üylöskön. Türkmenistanın kazırgı prezidenti Serdar Berdimuhamedov Ким Чен Ынынан асып түсүү абдан мүмкүн. Онун каалоо боюнча эл төрт төңкөрүлүп ордуна тура алады. Ол айелдерге боянууга, кырпык жапыштырууга, тырнак өсүрүүгө, көлүктүн алдына отурууга тыйым салды. Онун акеси, ягъни Түркмөнстандын алдыңкы президенти, Түркмөнстанды тутастай бир улутту устап туратын торго айналдырды. Бийлик халыктын үстүнөн күлүп, өздөрүн кудайга теңеди. Бирок кудай эмес, тек сайык-мазак боло алды. Бүгүнкү чыгарылымда биз Түркмөнстан халкынын кыйын өмүрүн Биликтин тайраң салган заманын көрөмүз. Ал мен бейне басталмай туруп туракты түрдө пикир жазатын көрөрмендерме шын жүрөктөн алгыс билдиремин. Сиздердин лөпүл басып колдогандарыңыз арнанын алга умтулууна үлкен септигин тийгизди жана жаңадан кошулган көрөрмендерге кош келдиңиздер деймин. Баршаңызга жакшы каралым болсун. Шакамуро арнасына кош келдиң. Жаңылык көп сиздер оюн бөлүшөтүн. Түркмөнстан алемдеги эң жабык мамлекеттердин бири. Шетелдик азамат бул мамлекетке оңайшылык менен кире алмайды. Ал Түркмөнстан тургуну үчүн элден чыгуу өтө кыйын. Элдин жабык болуу да бекер эмес. Түркмөнстан азаматтарынын өмүрү сумдук кыйындыктарга толо. Ел ичинде күлүп жүргөн карапайым халыкты табуу кыйын. Биринчи кезекте осындай кыйын өмүрдүн түп тамыры кайдан чыкканын аныктайык. Биринчи түркмөн башы Ниязов Сапар Мурат Атаулу 1991 жылы президент болгон кезинде Түркмөнстанда тулгага табынуу башталды. Түркмөн башчы лавазымынын өзү түркмөндүн башчысы дегенди билдиреди. Елдеги эң басты билим тиреги Ниязовдун өзү чыгарган рухнама китеби болду. Рухнама рух китеби деген маанины билдиреди. Ол китепте эч кимге белгилүү болмаган купиялар жазылдымыз. Мисалга үлкөндөрдү сыйлоо керек, урлук деген жаман, ал отбасы жаксы. Рухнамада типти кандай кийим кию керектиги, кандай шаш үлгүсүн таңдау, кандай өлөң айтып, эмне ойлоо керектиги жазылган. Халык Ниязов ойлоп тапкан күнтүзбө боюнча өмүр сүрүүгө мажбур болду. Ауылдар менен калаларда түркмөн башынын алтын жалатылган мүсүндөрү пайда болду. Онун эң сорокко кабылдаган чечимдеринин бири карттарга жана мүгедектерге арналган зейнетакы жоюлду. Бардыгына коса загыйп жандарга көчөнүн санын курутпай, мүгедектер үйүнө конустанууну буйурду. Соган карамастан казырдын өзүндө Ниязов Сапар Муратты мадактайтындар көп. Ону элдин иргетасын калоочу, тәуелсиздиктин себепчиси деп санайды. Бул да таңгаларлык эмес. Себеби балалар мектеп кабыргасында жүргөн кезден баштап түркмөн башчыга адал болууга ант берип өскөн. Сапар Мурат жайлы айта берсек ауыр шаршайды. Бирок келеси көш башчы менен таанысайык. Курбанкулу Бердимухамедов барлык тусунан Ниязов Сапар Мураттан асып түстү. Ол 2007 жылы такка отура сала 21 ғасырдагы эң катал диктаторлордун бири болду. Алгашында ол заман талабы менен жүрө алатын, мамлекетти алга сүйрөйтүн адамдай көрүндү. Ол Ниязов бекиткен заңдардын бир нечеөөн алып тастады. Мисалы күнтүзбөдөгү айларга жалпы кабылданган атауларды кайтарды. Алдында каңтар түркмөн башы, ал куркуюк рухнама деп аталган болатын. Бирок арага 6 ай салмай аркадак, ягъни улут камкорчусу деген даңк алып, Курбанкулу толгого табынуудун жаңа саясатын бастады. Онун жасаган иштерине Ниязовдун өзү таң калар эди. Биринчиден, алгачкы президент түркмөн башы Сапар Мураттын алып алтын жалатылган мүсүнүн калаа ортосунан кала четине ауыстырды. Ал онун ордуна өзүнө арналган, одан да алып ат үстүндөгү мүсүнүн орнотту. Экинчиден, ол рухнама сыяктуу жалгыз китеп жазбай, 40 шактысын бирок жазды. Ол китептерде бүкүл нерсе камтылган. Шаруа кожолугун дурус жүргүзүүдөн баштап, укук таанууга дейин. Осы китептин барлыгы мектептин алгачкы сыныптарынан баштап окутулады. Китеп жазуу Бердимухамедовдун жалгыз өнөрү эмес. Жалпы Бердимухамедов 7 кырлы 1 сырлы президент болгон. Сенбесеңиз онун өнөрлөрү менен тааныштырайын. Курбанкулу чемпион, дизайнер, дарыгер, жүргүзүүчү, музыкант, жазуучу. Курбанкулунун журтчулук алдында чыккан ар бир көрүнүшү нагыз шоу. Онун мыкты болгону соншалыкты Бердимухамедов коронавируска тыйым салган. Онун айтуунча, эгер өзү каласа, COVID-19-ды эмдейтин дары ойлоп таба алады. Курбанкулу Түркмөнстандын дарылык өсүмдүктөрү атты китеп чыгарды. Сондуктан медициналык препараттардын көпчүлүгү президент китептериндеги рецепттер боюнча жасалады. Түркмөнстан халкы өз президентинин барлык жагынан үздүк экенин мурунан биледи. Мисалы, ал элдеги эң үздүк жоңгер. Сондуктан анда-санда аркадагы аскер колбашчыларын жыйнап, оларга коён колтук урус, пышак лактыруу жана каруудун барлык түрүнөн атуу боюнча шеберлик сабактарын өткүзгөн. Типти велосипед менен жүрүү кезинде насананы атууну үйрөткөн.
Айтпақшы, Бердімұхамедовтың велосипедке деген жылы сезімі ерекше. Түркменстан президенті елінде веложарыстар ұйымдастырады. Әрине, барлық жарыста ол бірінші орын алып келеді. Сонымен қатар вело-баскетбол деп аталатын жаңа ойынды ойлап тапты. Және шенеуліктерге оны ойнауға міндеттеді. Әлемге әйгілі болған гольфті де ұлы арқада ойлап тапқан екен. Бірақ әрине Құрбанғұлының басты өнер табысы. Әлемдегі ең жылдам спорттық автокөлік. 2018 жылдың маусымында Түркменстан Today агенттігі президенттің ұлымен бірге автоспорт орталығына барғанын, онда ол өзінің сызбалары бойынша жоғарғы жылдамдықты көлікті өзі құрастырғанын және сынақ жарыстарында оның мүмкіндіктерін сынағанын хабарлады. Осы сынақтар кезінде Құрбанғұлының көлігі әлемдік жылдамдық рекордын орнатты. Әйтсе де спорттық автомобиль шынында соңғы Bugatti модельдерінің біріне ұқсайды. Құрбанғұлы кәсіпқой жүргізушілермен қатар көлік жарыстарына қатысып, бірінші орынды бермей келеді. Ол ат жарыстарында да әлемнің ең мықтысы. Осылайша 2013 жылдың сәуір айында өзінің ақалтеке жылқысымен халықаралық ат спорт кешенінің аренасында өткен жарысқа қатысып, жарты жолда аттан құлап арғы дүниеге аттана жаздады. Соған қарамастан оған бірінші орын беріліп, 11 миллион доллар ұтып алды. Негізі арқадақ өзін атқан заттарға мүсін орнатқанды жақсы көреді. Велосипедке, ақалтеке атына, алабай итіне және әрине өзіне. Құрбанғұлы Бердімұхамедов салмағы 300 келі алтын штанганы көтерді. Бұл өз кезегінде ауыр атлетикадағы абсолюттік әлемдік рекорд. Осыншама мықты болғаны үшін әрбір үйде оның суреті ілулі тұруы қажет. Оның үстіне елдің әрбір тұрғыны, жасы да, үлкені де өзімен бірге президенттің кішкентай суретін алып жүруі керек. Үйлену тойында жастар бірінші суретті президенттің суретімен бірге түсуі керек. Бердімұхамедов жер бетіндегі ең әдемі адам, ал елде одан сұлу болуға тыйым салынған. Түркменстанда ересек ер адамдарға косметикалық процедуралар жасауға немесе ағарған шаштарын бояуға тыйым салатын заң бар. Бұндай ақмақтықтың барлығына көнуге болар еді. Егер халық нансыз қалмаса, 2021 жылдың көктемінен бастап нан сатып алған әрбір адамның аты дәптерге жазылады және бір қолға екі бөлке нан ғана сатылады. Мемлекетте аштық басталды. Осылай жалғаса берсе КСРО кезіндегідей қағаз арқылы азық-түлік алу енгізілуі мүмкін. Халықтың басына осындай қиын жағдай туындаған уақытта Сердар Бердімұхамедов, яғни Құрбанғұлы Бердімұхамедовтың ұлы таққа отырды. Сердар Құрбанғұлы Бердімұхамедов, Құрбанғұлының жалғыз ұлы. Ол небәрі 40 жаста болғанына қарамастан, әкесінен кейін Түркменстан президенті болды. Сердардың Дубай мен Лондонда тұратын екі әпкесі бар. 90-шы жылдардың соңы мен 2000-шы жылдардың басында Сердар Түркменстан ауыл шаруашылық университетінде оқып, инженер-технолог мамандығын алды. 2008-2011 жылдары Сердар Мәскеудегі Түркменстан елшісінің кеңесшісі қызметін атқарып жүріп, екінші жоғарғы білімін алды. 2022 жылы сайланған жаңа президент елдегі көптеген процестерге толығымен араласуға ниетті. Бірақ демократиялық көзқарасы әкесінен асып түсе алмады. Сәуір айының соңында министрлер жиналысында Сердар жолдардың сапасы, қураған ағаштар мен жарамсыз ғимараттар туралы мәселе көтерген болатын. Бірақ оның айтқан ұсыныстарының ішінде бір жағдай ерекше көзге түсті. Әйелдерді толығымен бақылау. Ашхабадтағы дереккөздердің хабарлауынша, полиция әйелдерге еш себепсіз көліктің алдыңғы орындықтарына отыруға тыйым салған. Сондай-ақ кешкі сағат 8-ден кейін әйелдер көлікке мүлдем отыра алмайды және әйелдер мүлдем көлік айдай алмайды. Тіпті жолаушы болып, таныс емес еркектің жанына отыруға да тыйым бар. Барлығына қоса такси деген жазудың орнына Құрбанғұлы әкесінің суреттері тұруға тиісті. Сердар сұлулық салондарын барлық жағынан қысуға кірісті. Ол әйел денесіне басқа заттарды қосуға қарсы. Яғни кірпік, шаш және тырнақ ұзарту. Сонымен қатар ботокс инъекцияларына тыйым салынды. Құқық қорғау органдары осындай қызмет көрсеткен сұлулық салондарына айыппұл салған. Ал егер айыппұл төленбесе қызметкерлерді 15 тәулікке қамауға алады. Бұл сұлулық түрлеріне тыйым салатын құжаттық заң жоқ болса да, кейбір құқық қорғау мүшелері табиғи емес сұлулықты әшкерелеу үшін тұтас рейдтер ұйымдастыруда. Егер сіздің еріңіз арнайы істірілген болса, айыппұл төлейсіз. Ал егер қыздың көкірегі үлкейтілген болса, ол жұмыстан айырылады және түрмеге жабылады. Жапсып тұратын киімдерге де қатаң тыйым бар. Тек ұлттық киімдер кию керек. Әйелдер тек жұмыста ғана емес, кез келген қоғамдық орында киім үлгісін қабылданған нормалар бойынша киюі керек. Елдегі қиын жағдай тек әйелдердің ғана емес, студенттердің де басына түсті. Түркменстан білім министрлігі шетелдегі орта және жоғарғы оқу орындарына түсетін талапкерлердің санын шектеуге тырысуда. Студенттердің шетелдік жоғарғы оқу орнына түсу үшін бас прокуратурадан сұхбаттан өтуі керек. Сонымен қатар 2,5 миллион теңгедей пара беруі керек. Ал елдегі орташа жалақы 150 мың теңгені құрайды. Осының барлығына қоса сәуір айынан бастап елдегі көптеген шетелдік сайттар жабылды. Сердардың таққа отырғанына ұзақ болған жоқ. Жақын болашақта әкесі сияқты біраз өнерінде көрсететін шығар. Келесі кезекте мемлекеттің және халықтың жағдайына назар аударсақ, ашығын айтқанда елде аштық мәселесі өрбіп тұр. Студенттердің кейбірі әлсірегені соншалық, сабақ барысында аштықтан талып та жатады.
Elden kaçıp ketken azamattardın aytuunşa, memlekettegi kedeliktin sumduk bolganı sonşalık, şarası jok ayelder birneşe keli kuruş üşün arın satuğa barad eken. Jalpı sanı 6 milyon gana adamı bar. Tabiqi gaz korunan alemdegi üşüncü orun alatın bul memleket, Arab Emirligindegi de bay ömür sürüü kerek. Nege kedeler köp degen oy tuundaydı. Meselenin barlığı mınada, Türkmenistan tabiqi gazın eşkayda sata almay otur. Serdardın akesi barlık gaz satıp alışı eldermen orsu bülgörgen. Al az da bolsa satılgan gazdın akşasın, Berdimuhamedovtar otpası özlerinin alauqatı üşün, jäne Aşkabat kalasın sändeuge jumsaydı. Jalpı Türkmenistan'ın astanası Aşkabat, ädemligi jağınan Dubai'dan kem tüspeydi. Astanadagı barlık imaratlar en kımbat ak mermerden turguzulgan. Ak mermer Türkmenistan'da bolmagandıktan, öte kımbat bağıda İtalya'dan akelinedi. Bırak bul üylördün bäri bos. Sebebi onu satıp aluğa eşkimniñ akşası jetpeydi. Bürküt penesindegi halkaralık aeroportu soğu üşün Berdimuhamedovtar otpası 2 milyard dolar kurtkan. Osının barlığı Türkmenistan jabık memleket bolganına karamastan. Uşaktar ol jakka da, ol jaktan da uşpaydı. Tağı bir osunda jawapsız akşa kurtuğdun neticesi Avaza demalıs aymağı boldı. Keremet konak üylör tolgımen bos tur. Sebebi jergilikti tırgındardın demalı üşün akşası jok. Al şeteldik turistlerde memleketke kırgızbeydi. Türkmenistan'da jalpı turistik viza degen oğum jok. Esesine elde zanmen kabıldanğan kulduk bar. Makta men mata, tabiqi gaz tasmalından keyingi ekinci ordunda turgan eksporttuk tavar. Makta jinau öte kıyın jumıstardın biri. Bul elde kısırı kezinden beri makta jinau mäjbürlü adam embegi arkılı jüredi. Makta teruge studentler, askeriler, memlekettik kizmetkerler, tipti mektep okuşular jiberledi. Memleket her küs sayın makta alkabına jumıstan şıgaramız dep korktıp, mıngdağın adamdardı jiberedi. Osu adamdardın barlığı bir tıyınsız tegin jumış jasaydı. Makta jinaudan tüsken akşada tügölümen kay otbasının kaltasına tüsetinen tüsünüp turgan şıgarsız. 2021 жылы әлем бойынша Түркменстандағы мақта теру құлдығына байланысты шерулер өтті. Салдары Түркменстан үшін көптеген шығындарға алып келді. Түркменстаннан мақта импорттаудан ақш бас тартты. Әлемдік брендтер, мысалға H&M Түркменстандық маталарды сатып алуды тоқтатты. Түркменстанда билікке сын айтудың арты жақсылыққа апармайды. Оппозициялық бұқара мүлдем жоқ. Ал билікке сын айтқандарға не болады дейсіз ғой? Жоқ, олар түрмеге түспейді. Жай ғана із-түзсіз жоғалады. Осы себепте мемлекетте наразы болғандар мүлдем жоқ. Жұмыссыздық деген Түркменстанда атымен жоқ. Жергілікті бұқаралық ақпараттар Түркменстан әлемдегі ең алдыңғы қатарда тұрған мемлекет деп жариялауда. Соған қарамастан интернет құны өте жоғары, ал жылдамдығы өте төмен. YouTube, Google, Yandex, Facebook сияқты желілер түсініп тұрғандарыңыздай бұғатталған. Түркменстандықтар, солтүстік кореялықтар секілді өзге елдерде не болып жатқанынан көріс оқыр. Және әрбір азаматтың қадамдары қатаң бақылануда. Түркменстандық халық ресми түрде қолбасшыларын жақсы көргенімен, барлығы мемлекеттен қашуға тырысуда. Бірақ мемлекет азаматтарын шетелге шығаруға толығымен қарсы. Биліктің ойынша, азаматтар шетелді көріп, көздері ашылып, елдегі халықты арандатпай, үйінде аш отырғандары дұрыс. Соңғы жылдары бұл елде виза және халықаралық төлқұжат алу мүлдем мүмкін емес. Ал елден қашалған адамдар үйіне қайтудың орнына шетелдерді көше сыпырушы болғанымыз дұрыс деп қуануда. Осымен құрметті көрермен бүгінгі шығарылым соңына жетті. Деректер түсінікті әрі қызықты болды деген ойдамын. Арнаға қолдау көрсетіп, лүпіл басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Шакамуро. Келесі шығарылымдарда кездескенше, қош сау болыңыздар. Шакамуро арнасына қош келдің. Жаңалық көп сіздер ойын бөлісетін.